Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Бүгін мемлекет басшысының жарлығымен Қырымбек Көшербаев Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы болып тағайындалды. Ол бұған дейін президент әкімшілігінің басшысы қызметін атқарған еді. Енді бұл орынға Ерлан Қошанов келді. Яғни ол мемлекет басшысының жарлығымен Қарағанды облысының әкімі қызметінен босатылып, Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің басшысы болып тағайындалды. Бұған қоса басқа жұмысқа ауысуына байланысты бүгін Марат Тәжин мемлекеттік хатшы қызметінен босатылғаны да белгілі болды. Сонымен қатар бүгін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі қызметін атқарған Роман Скляр Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары қызметіне тағайындалды. Ал индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі болып мемлекет басшысының жарлығымен Бейбіт Атамқұлов тағайындалды. Сәйкесінше, сыртқы істер министрі қызметінен босатылды. Ол орынға Мұхтар Тілеуберді келді. Ақорда сайтындағы ақпараттарға сәйкес, бүгін тағы бір тағайындау болды. Яғни, Ғалымжан Қойшыбаев бұдан былай Қазақстан Республикасы премьер-министрі кеңсесінің басшысы қызметін атқарады. Елорданың жасыл белдеуі 2022 жылы 100 мың гектарға жетеді. Бұл туралы бүгін экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің басшылығы елбасыға баяндады. Тұңғыш президент жасыл белдеу жобасының даму барысымен танысты. Күн тәртібінде бас қаладан Бурабайға дейінгі аралықты жайқалған жасыл орманға айналдыру міндеті тұр. Тақырыпты тілші тарқатсын. Бұдан 20 жыл бұрын Елорданың іргесіне егілген талшыбық қазір зәулім ағашқа айналды. Сарыарқаның сайындаласында жалпы аумағы 87 мың гектары орман пайда болды. Ол аз десеңіз, жыл сайын көлемі ұлғайып, жас шыбықтармен толығып жатыр. Қайын қарағайы жайқалып тұрған орманда шырша, емен, үйеңгі сынды ағаштардың түрі бар. Арасында қарақат, шие тәрізді жеміс жидектер де кездеседі. Жалпы жасыл белдеу елбасының жеке бақылауында. Жоба үздіксіз дамып отыруы қажет. Сонда ғана есіл бойы ен тоғайға айналады. В соответствии с вашим поручением с 1997 года мы... 1997 жылы өзіңіз берген тапсырма бойынша жасыл белдеу құру жұмысын жалғастырып жатырмыз. Қазір аумағы 87 мың гектарға жетті. Соның 4,16 мыңына биыл тал шыбықтар отырғызылды. 2022 жылға дейін жасыл желек аумағын 100 мың гектарға жеткіземіз. Енді ғана еңсе тіктеп келе жатқан тал терекке ерекше күтім қажет. Жауын-шашын аз болған жағдайда қолдан суырылады. Алайда агротехникалық жұмыстарға заманауи әдіс-тәсілдер енгізілсе, тиімділік зор болады дейді мамандар. Сондықтан еліміздің орман шаруашылығын тұтастай цифрландыру көзделіп отыр. Бұл дегеніңіз ағаштардың өсіп жетілуін және топырақтың құнарлығын қашықтан бақылауға мүмкіндік береді. Цифрлық Қазақстан бойынша орманды цифрландыру басталды. Жаңа технологияларды орман шаруашылығының 85%-не енгіздік. Сондай-ақ автоматтандыру ісі жүріп жатыр. Нәтижесінде топырақтың құнарлығын біліп отыратын боламыз. Болашақта барлық мәлімет ортақ базаға енгізіледі. Елбасы ойын қорыта келе жасыл белдеу жобасын республиканың барлық өңіріне енгізу қажеттігін айтты. Бас қала секілді өзге аймақтардың айналасы жасыл желекпен көмкерілсе, экологияда жақсара түседі. Статистика бойынша ұланғайыр жеріміздің тек 5%-ке жуығын орман алқабы алып жатыр. Айта кетейік, Елорда үшін ендігі міндет жасыл белдеуді Бурабай аймағына дейін жеткізу. Демек, бұл бағыттағы жұмыстардың қарқынын арттыра түсу қажет. Рауан Мыңбаев, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Жансейіт Түймебаевты қабылдады. Кездесуде тұңғыш президент ассамблея жұмысының барысы мен жоспарын саралады. Сондай-ақ өңірлердегі жұмыстың тиімділігін арттыру қажеттілігі жөнінде баса айтты. Қазақстан көп этностық мемлекет. Егемендік алғалы көп ұлтты халқымыз еліміздің қалыптасуына ерен үлес қосып, бейбітшілікті ту етті. Менің ассамблея мен Қазақстан халқына алғысым шексіз. Осы күнге дейін менің саясатымды қолдап, іргемізді бекітті, деді елбасы. Өз кезегінде Жансейіт Түймебаев ұлтаралық келісімді нығайтуға бағытталған шаралардың орындалу барысы, оның ішінде 2020 жылы ассамблеяның 25 жылдығына дайындығы туралы баяндады. Кездесу соңында ассамблея төрағасы бірқатар тапсырма жүктеді. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезі Елордада 2021 жылдың маусым айында өтеді. Бұл туралы бүгін съез хатшылығының 18-ші отырысында айтылды. Жиында тағы қандай мәселелер талқыланды? Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев кеңірек баяндайды.
Қазақ елі әлемдегі дәстүрлі дін өкілдерін бір шаңырақ астында жинап, ортақ алаң ұсынған сәттен бері 16 жыл өтті. Осы уақыт ішінде 6 съезд және хатшылықтың 18 отырысы ұйымдастырылды. Биылғы жиынның тізгінін ұстаған сенат төрағасы Дариға Назарбаева осы жайтқа назар аударып, еліміздің конфессиялар мен өркениеттер арасындағы диалогты жүргізуге арналған мінберге айналғанын атап өтті. Жаңа мыңжылдық басында ең жоғары деңгейде конфессия аралық ашық диалог өткізу нағыз революциялық іс еді. Сол сәтте қонақжай қазақ жері алғаш рет бейбітшіл, достық пейілді және жемісті конфессия аралық диалогты жүргізу үшін ашық алаңға айналған болатын. Ал бүгінгі күні ірі әлемдік конфессиялар басшыларының Еуразия кіндігіне кездесуі ізгі дәстүрге айналды. Жиынға қатысушылар төрт тақырып бойынша әңгіме өрбітті. Әуелі болдыр қазан айында өткен әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 6-шы съезіне қатысты пікірлер айтылды. Бұдан бөлік келесі 7-ші жиынның күн тәртібі қаралды. Тараптар 2020 жылдың наурыз айына дейін өз ұсыныстарын жария етуге уәде етті. Бұл шаралардың жемісін біз алдағы уақыттарда көреміз. Қазір әлемде қан төгістер мен лаңкестік әрекеттердің болып жатқан білеміз. Осындай шаралардың көмегімен олардың тамырына балта шабамыз. Отырыспен шектелмей дінбасылардың ұсыныстарын жүзеге асырамыз. Бұл жиналыстардың көп болғаны жақсы. Оның көмегімен дінге қатысты көптеген келеңсіз жайттардың алдын алуға болады. Бұдан бөлек діни көшбасшылар қоршаған ортаға алаңдаушылық білдіріп отыр. Олар алдағы уақытта табиғатты қорғау, су көздерінің ластануы сияқты мәселелер бойынша өз ойларын айтады. Әлемдегі ахуалды сөз еткен дінбасылар хатшылық жұмысын жандандыру жағында ескерді. Жиынның тиімділігін арттыру үшін бірқатар бастамалар көтерілді. Тіпті әнұран жазу ұсынылды. Съездің секциялық отырыстарын қалай нақтылап, оны қалай тереңірек, кеңірек талқылау жөнінде. Сосын барып, мынау хатшылықтың мүшелерін осы съездің елші ретінде тағайындау жөнінде ұсыныстар болды. Осы съездің неге гимні болмасқа өз жерден шығарып, соны ұсынса қалай болады деген ойларда болды. Хатшылықтың келесі 19-шы отырыстың өтетін орны мен уақыты да нақтыланды. Әлемдік және дәстүрлі дін өкілдері 2020 жылдың маусым айында Қазақ елінің астанасында жиналады. Нұршапағат Несіпбаев, Әділғазы Төлеміз, Хабар 24. Допингпен ұсталған спортшылар ірі көлемде айыппұл төлеп, әкімшілік жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Тіпті спортпен қоштасып, мемлекет берген үйден де айырылуы ықтимал. Тиісті заң жобасын бүгін мәжіліс депутаттары бірауыздан мақұлдады. Жаңа құжаттың тағы қандай жаңашылдықтары бар? Қорған Төреқожадан білейік. Небір саңлақтарымыз допинг дауын ілігіп, шу шығып еді. Атын атап түсін түстемейік. Енді мұндай келеңсіздік болмас үшін допингке қарсы тәртіпті күшейту ұсынысын депутаттар бірден қолдады. Заң жобасын бүгін жалпы отырысқа қатысқан 104 депутаттың барлығы бірауыздан мақұлдады. Енді құжатты сенат қабылдап, президент қолы қойса болды. Ол кезде заң жүзінде допингке қарсы талаптарды бұзғандар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Спортшылар, жаттықтырушылар допинг дауына қатысы бар өзге де азаматтар спорттық атағы мен санатынан айырылады. Тіпті алған үйлерінде мемлекетке қайтарып береді. Вводится административная ответственность физических лиц за использование или попытку использования допинга в размере 200 МРП. Допингті қолданғаны немесе қолданбақ болған спортшыға 200 айлық есепті көрсеткіш көлемінде айыппұлы салу көзделген. Тыйым салынған заттарды пайдаланғаны анықталса, спортшыға жауапты қызметкерлер де еңбек заңнамасы бойынша жауапкершілікке тартылады. Жаңа заң жобасы қабылданса, допингпен ұсталған спортшы жарыстан шеттетіледі. Жаттықтырушылар, спорт медицинасының мамандары, дене шынықтыру саласының өзге де өкілдері қызметтен кетеді. Раньше не было, в разных странах уже приняли законопроект. Мұндай жаза бұрын болмаған. Бір қатар елде допинг қолданғандарға қарсы заң әлдеқашан қабылданып қойған. Енді олимпиада ойындарының алдында Қазақстан да осындай заң қабылдауды жоспарлап отыр. Жалпы биыл допинг қолдану бойынша 30 іс тіркелді. Жаңа құжаттың тағы бір жаңалығы допингке қарсы ұлттық ұйымның құзыреті күшейеді. Бұдан бөлік олимпиада, паралимпиада, сурдлимпиада ойындарының чемпиондарымен қоса жүлдегерлеріне де жергілікті бюджет есебінен үй беру қарастырылып отыр осы құжатта.
Жа, төмөнгү палатада каралган келеси маселе кылмыскерлерди экстрадициялоо. Энди алдагы убакта элибиз менен Украинанын кукук коргоочулары бири-бирине кылмыскерлерди устап берүүгө көмөктөшпөк. Соңгу 3 жылда Украина бизге 6 кылмыскерди устап берди. Украина 14 жылдан бери ТМ-да катнаштарынан шектеуде. Сондуктан мындай кужат казыр кажет. Кажет болган соң, бул заң жобасында бүгүн мажилис депутаттары макулдады. Казыр жалпы 2000-нан аса казакстандыкка халыкаралык издөө жарыяланган. Ал Украина аумагында бой тасалап жүргөн казакстандык азаматтардын саны 6. Алдагы уакытта заң жобасы кабылданып жатса, алгилерди элге кайтаруу үчүн эки тараптын кукук коргоочулары бирлесип аракет этет. Корган Төрөгужа, Ерзат Зайыткан, Хабар 24. Атырау облысында жол апатынан жол полициясының екі қызметкері зардап шекті. Оқыс жағдай бүгін түс кезінде Атырау-Орал күре жолының 15-ші шақырымда болған. Қызмет бабымен келе жатқан полицейлердің Volkswagen Polo автокөлігіне қарсы бағытқа шығып кеткен Toyota Hilux автокөлігі соқтығысқан. Жол көлік оқиғасынан батыс экипажының бір қызметкері облыстық ауруханаға түсіп, қазір емдеу шаралары жүріп жатыр. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу, тексеру амалдары жүргізілуде. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Бір үйдің үш бірдей баласын көлік қақты. Оқыс жағдай бүгін Алматының Алатау ауданындағы орта мектептің дәл жанында болған. Айта кетерлігі, сабақ басталғалы жолдағы келеңсіз оқиғалар жиілеген. Алматы қалалық балалар ауруханасына күн сайын 200-ден астам оқушы түседі екен. Оқыс оқиға қаладағы нөмір 152-ші мектеп гимназияның жанында болды. Таңертең үш баласымен рұқсат етілмеген жол тұсынан өтпек болған әйелді жеңіл көлік қақты. Куәгерлердің айтуынша кінәлі жүргізуші аз уақыт бұрын осы Тәкежанов көшесін тоқтап көліктен адам түсірген, сөйтіп орнынан енді ғана қозғалғанда жолдан өтіп бара жатқан балаларды байқамай қалған. Ол жерде уақиға ғой. Егер белгі тұратын болса, ата-анада белгі қойылған жерге тоқтамайтын еді, жаңағы машинада өтпейтін еді, машинада жүрмейтін еді. Енді бастауыштың баласын қалада алып кетеді ғой. Ата-анасы жетектеп алып келе жатқанда осындай болды, ал ата-анасы жетектемей келе жатқанда қалай болады? Көлік қаққан үш бала 5 пен 9 жас аралығында, олар шұғыл қалалық балалар ауруханасына жеткізілді. 4-ші сыныпта оқитын қыз бала дәрігерлік тексерістен соң үйіне жіберілді, ал екі балаға ем көрсетіліп жатыр. Тексеріс барысында іш пердесінің соғылуы деген диагноз қойылып, қазіргі жағдайда ауруханаға жатқызылды. Балдар өз есінде, қазір емін қабылдап жатыр. Көлік апатына ұшыраған балалар білім алатын нөмір 152-ші мектепте 3000-ға жуық оқушы бар. Олардың тең жартысы екі ауысымда бастауыш сыныптарда оқиды. Күн сайын таңертең оларды ата-аналары осы Ақжазық пен Тәкежанов көшелерімен алып келеді. Мектеп жаны болғандықтан мұнда көлік жылдамдығы да көрсетілген. Алайда оны елемейтін есерсоқ жүргізуші көп. Сондықтан бұл көшеге қосымша көлік жылдамдығын тежеуіш белгілер керек, дейді ұстаздар. Сондықтан біз өтініш жасаймыз. Осындай бір жағдай болғанда ғана қимылдайым екен деген сұрағымыздар бар бір себептен. Баланың қауіпсіздігі үшін мүмкіншілік болса көмек беруін өтінеміз. Жол белгілерін қойып берсе. Бұл өтінішті мектеп ұжымы Алатау аудандық әкімдігіне 3 жыл бұрын жолдаған. Алайда қалалық полиция департаментінен Тәкежанов көшесіне қосымша жаяу жүргінші жолын орнатуға болмайтындығы жөнінде жауап келді. Ал енді осы қиылыстағы қауіпсіздікті қатаң қолға алмайынша адам өмірі қиылып кетпеуіне кім кепіл? Алмас Садуақас, Валентин Лабанов, Хабар 24, Алматы. Елордада балабақшалардағы тамақ сапасына мониторинг жасайтын топ құрылады. Оған адалдық алаңы жобасымен Нұр Отан партиясының өкілдері, танымал блогерлер мен қоғам белсенділері тартылады. Қалалық білім басқармасы бұл шараға ата-аналарды да қатысуға шақырады. Топқа мүше болу үшін осы мекеменің сайтында өтініш қалдыру керек. Сонымен қатар талап бойынша мектеп жасына дейінгі баласы мен санитарлық кітапшасы болуы міндетті. Бүгін өтініштерді қабылдау басталды. Осы аптаның соңына дейін оған қатысушылардың тізімі жасалады. Ал келесі 7-ден бастап мектепке дейінгі мекемелердің асханаларындағы тамақ сапасын тексеру басталады. Өткен жыл оқу жылымен салыстырғанда басқармаға келіп түскен шағымдардың саны 35%-ға азайды. Енді осы жұмысты біз жалғастырамыз. Сондықтан біз қалалық мониторинг тобын мектепке дейінгі ұйымдардағы тамақтану сапасын қадағалау мақсатында кеңейтіп отырмыз. Және де белсенді ата-аналарды осы жұмыста атсалысуға шақырамыз.
Орал қаласындағы 50 мектептің 10-ында алдағы аптадан бастап электронды асхана жобасы енгізілмек. Яғни балалар тамақ алғанда қолма-қол ақшамен емес, төлем картасымен есептесетін болады. Ол үшін арнайы терминалдар орнатылған. Осы терминал арқылы оқушылар тағам мәзіріне таңдау жасап, өздері қалаған асқа тапсырыс бере алады. Ал ата-аналар балаларын мобильді қосымша арқылы қадағалай алады. Оқушылардың сабаққа келмегені немесе тамақ ішпеген күндері де есептеліп, бюджет қаржысы үнемделмек. Ата-ананың күнделікті жұмсалатын ақша мөлшеріне немесе белгілі бір өнім түрлеріне шектеу қоюына да мүмкіндігі бар. Балалар келе жатқан кезде ақшасын жоғалтып алуы мүмкін, немесе басқа да тәттілер сатып алуы мүмкін. Ал осы біз мектептегі терминал оған ақша төлемейді, яғни карточкамен жұмыс жасайды. Сонымен қатар ата-аналар өзінің балаларын неме тамақтан жүргенін білулеріне болады. Осы тараптан өте ыңғайлы деп ойлаймын. Сол мынау пилоттық жоба біздің мектепте басталғалы отыр. Бұның енді көптеген негізгі тиімді жақтарының бірі бұл жерде жариялық, жаңа ашықтық. Баланың күнделікті келген кездегі тамағының ішкен ішпегенін ата-ана біліп отырады. Келмей қалған жағдайда анан айқын көрінеді кім ішкен ішпегені. Оның барлығы актімен шығарылады. Өзге тақырыптарға ойыссақ. Суда құзғын көбейіп, балық азайып барады. Шығыс Қазақстандағы Марқакөл мемлекеттік табиғи қорығының қызметкерлері осылай деп дабыл қақты. Мамандардың айтуынша, қорқау құстың бұл түрі бір күнде 5 келіге дейін балық жейді. Соңғы 4-5 жылда олардың саңғырығынан қорықтағы ағаштарда қурап жатыр. Ал заң бойынша бұл су құзғындарын атуға болмайды. Қорық қызметкерлері мен мамандардың осыныс пікірін әріптесім Олжас Керейхан тыңдап қайтты. Марқакөл бұл мемлекеттің ерекше қорғауындағы аймақ болғандықтан осы өлкедегі аңғыс адамның көп қорықпайды. Дегенмен соңғы жылдар осы қорықта табиғи тепе-теңдік бұзыла бастаған. Оған әсер еткен су құзғындары. Бұл өте жеткіш құс болып саналады. Балық ұстаған жерінен жіберу қиын бұлардың тісі сияқты, бұны да аяқпен де ұстай алады. Тояттаған кейбір су құзғындары тіпті биікке көтеріліп ұшады алмайды. Балықты ұстау әдісі де ерекше. Балықтарды өте тереңдіктен 8 метр 10-15 метрге дейін тереңдікке судың астына түсіп, 8-10 метрге дейін су астына шыдайды. Сол жаппай қамап, бұдар балықты бәрін қамалап әкеліп, жағаға шығарып, сол жағада балықтарды талқандап жейді. Бұдардың міне өзің көріп тұрғандай тістерін мен мойнынан ұстап тұрғаным, бұдан ауыздар өте қауіпті. Егер де бір тістесе, қолыңызды тістесе, не басқа жерін тістеп алса, одан құтылу мүмкін емес. Орнитологтардың айтуынша су құзғындары өте өсімтал құс. Бір ұябасар 3-7 жұмыртқаға дейін шығарады. Күзге қарай одан аз дегенде 3 балапан ұшады. Еліміз бойынша өзен, көл және жасанды су қоймалары ең көп өңір Шығыс Қазақстан. Оның жағасында сан түрлі құс мекен етеді. 2014 жылғы санақ бойынша әсіресе су құзғындардың саны ерекше көбейген. Тек Марқакөл қорығында осы көктемде 1,5 мың су құзғыны болса, дәл қазір күзгі балапан санайтын кезде олардың саны 4-5 мыңға жеткен. Ал су құзғынының саны ұядағы жұмыртқасына сай есептеледі. Марқакөлде ғана емес, Ертіс, Зайсан және Бұқтырма су қоймасының жағасында өте көп. Әсіресе балық уылдырық шашқанда және күзде шабақтар өзендерден көлге қайтатын кезде су құзғындары қылғытады. Қомағай құс күніне 3-5 келі балық жейді. Ал ұясын негізінен жерге салады. Қорықта көбейгені соншалық қазір әр бұтақтың басында бір ұя бір құзғыннан отыр. Құстың саңғырығынан өсімдік өспей ағаштарда қурап жатыр. Проблема болып тұр қазір бізде. Оны бізде Шығыс Қазақстан областной ветеринарный клиникаға да жаздық. Олар зерттеп қарады, болу мүмкін деп бізге хат жолдаған. Эпизодия, эпидемия деген сол хаттың бәрін жолдап, біз мониторингтің, учеттің бәрін, данныйдарын комитетке Астанаға жіберіп жатырмыз. Астана комитет. Табиғатқа жауапты мамандарда құстың бұл түрін азайтуға дәрмен болғанмен заңды пәрмен жоқ. Сондықтан қолданыста құжатқа тез арада ұсыныс енгізуді сұрап отыр. Тәжірибе сондай бар. Әрбір әуесқойлық қаншы жүрген кезде қолдарына мылтық қару болады. Соларға жаңағы қасқыр атуға бүгін мүмкіншілік бар. Дәп сондай мүмкіншілікті су құзғына болса өте жақсы болушы еді. Орнитологтар табиғи тепе-теңдікті сақтау үшін су құзғындарын жұмыртқа кезінде санын азайтқан дұрыс деп отыр. Өйтпеген жағдайда өңірдің экожүйесі бұзылып, сирек кездесетін майқан сияқты бағалы балықтар құрып кетуі мүмкін. Шығыс Қазақстан, Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.
Павлодарда жылу маусымы басталды. 42-тің 16-сынан бері қаладағы әлеуметтік нысандар толығымен орталық жылу жүйесіне қосылған. Мектеп, балабақшалар ішкі температуралық режимді өздері реттейді. Дегенмен, облыс орталығында 100 шақты үй жылу маусымына дайын емес. Бұл ешбір құрылымдармен басқарылмайтын үйлер. Сондықтан қыс мезгіліне дайындықта өз деңгейінде жүргізілмеген. Соңғы гидравликалық сынақтар Павлодардың жылу жүйелерінде көптеген ақауларды анықтады. Коммуналдық сала мамандары оларды қалпына келтірумен айналысу үстінде. Бүгінгі таңда шамамен 40 орында жұмыс жүріп жатыр. Өткен жылы жылу деңгейі жеткіліксіз болған 5 магистральда күрделі жөндеу басталған. Бұл жылдан жылға жалғасып келе жатқан мәселе. Жылу магистралінің әбден тозығы жеткен. Ағымдағы жылы Нұрсұлтан, Лермонтов және Набережная көшелерінде, сонымен қатар Толстой көшесі 82 мекен жайы бойынша жұмыс жүріп жатыр. Бұлдыр бұл аумақтарда жылумен қамту деңгейі төмен болды. Сондықтан 250 метр жылу желілерін ауыстыруға тура келді. Бүгінгі таңда облыс орталығындағы 1276 тұрғын үйдің 100-ден астамы маусымға дайын болмай шықты. Бұл пәтер иеленуші кооперативтері, өзгеде басқару құрылымдарына қарамайтын үйлер. Тұрғындар оны өз күштерімен дайындауға қауқарсыз. Сол сияқты ішкі жылумен қамту жүйесіне жөндеу жүргізу үшін қаржы жинауға мүмкіндіктері жоқ. Біз қазір көптеген үйлерді тексеріп, жылу маусымына дайындығын шамамен 60%-ке жеткіздік. Ол үйлердегі негізгі жылуландыру қондырғылары жылуды қабылдап алуға дайын. Қалған бөлігін 23-не дейін толық аяқтаймыз. Белгілі бір көлемдегі үйлерге мамандар бекітілген. Жұмыс күн сайын жүргізіліп жатыр. Қазір қала бойынша 1100 үй жылуды қабылдауға дайын. Олардың 60%-ы дайындық актілерін қолдарына алған. Бұл үйлерге қызмет көрсететін ұйымдардың жұмысын айта кеткен жөн. Мәселен, жекеменшік пәтер иеленуші кооперативі қаланың әр бөлігіндегі 50 шақты үйге басшылық етеді. Ағымдағы жылы Ворошин көшесінде тұрғындармен бірлесіп 7 үйдің жылу алмастырғыш құрылғысын жөндеуден өткізген. Кондоминиумға қатысушылар бұл мақсатқа 12 миллион теңге жинапты. Біз тұрғындармен көптеген жиналыстар өткіздік. Жөндеу жұмыстарына қажетті қаржыны олар өздері жинады. Түсіндіру жұмыстарының нәтижесі бар. Өткені халық өз мүлкіне ұқыптылықпен қарауды түсіне бастады. Биылғы жылы Павлодарда 80 тұрғын үй күрделі жөндеуден өткен. Халықтың көмегімен 40 миллион теңгеге жуық қаржы жиналыпты. Қалалық тұрғын үй инспекциясы мұны соңғы жылдардағы ең үздік көрсеткіш деп бағалап отыр. Алайда 20 жекеменшік пәтер иеленуші кооперативінің жұмысы ақсап жатыр. Жауапкершіліктің жоқтығы көпқабатты үйлердің тозуына әкеліп соқтырады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Егіліков, Хабар 24, Павлодардан. Жалпы елімізде 1 қазаннан бастап білім беру және медициналық мекемелерге, ал 15 қазаннан бастап тұрғын үйлерге жылу беру басталады. Бірақ температуралық көрсеткіштерге байланысты өзгерістер де болуы мүмкін. Бұл жөнінде индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің 1 вице-министрі Қайырбек Өскенбаев мәлімдеді. Оның айтуынша, жылу маусымына дайындық 1 шілдеде басталған. Осы уақытқа дейін темір жол көлігімен 24 миллион тоннаға жуық көмір тасымалданды. Бұған қоса 10 мыңнан аса дербес қазандық пен 5 мың шақырымға тарта жылумен жабдықтау желілері жөндеуден өтті. Қазір кей өңірлерде жөндеу жұмыстары әлі жалғасуда және алдағы бір ай көлемінде ол толық аяқталуы тиіс. Біздің жоспар бойынша 1 қазанға дейін білім беру объектілері дайындығы 100% толығымен дайын. Ал 15 қазанға дейін қалған объектілер дайын болу керек. Ал енді білім беру объектілерінің дайындығы 99.6%, 100% деп айтуға болады ғой. Батыс Қазақстанда бірнеше осы білім саласындағы объектілер қалды. Оның дайындығы осы тақауда бітеді. Денсаулық сақтау объектілерінің дайындығы 98.6%, тұрғын үйлердің дайындығы 94.9%. Жапондық инвесторлар өндірісті одан әрі дамытуға ынталы. Өйткені Қызылорда облысындағы күкірт қышқылы зауытының өнімділігі жылдық жоспардан да асып түсті. Қазақстан, Жапония және Канаданың бірлескен кәсіпорны 2012 жылдан бері уран өндірісінде маңызы зор реагент өндіріп келеді. Тілші сабақтасын.
Енді аладан бой түзеген бұл зауыт Жаңақорған ауданының орталығынан 8 шақырым жерде орналасқан, әрі күкірт қышқылын өндіру жөнінен тамыздағы ең ірі өндіріс. Теңіз кенішіндегі мұнай өндірісі кезінде шығатын күкіртті өңдеп пайдаға жаратып отыр. Сондықтан экологиялық тұрғыдан да маңызы зор. Соңғы технологияға негізделген кәсіпорын толықтай автоматтандырылған. Технология производства начиная. Күкіртті түсіргеннен бастап өңдеуге дейінгі технология толықтай автоматтандырылған. Ал шикізаттың 99.75% өңделеді. Демек, белгіленген нормадан әлдеқайда аз мөлшерде ғана қалдық шығады. Сондықтан экологиялық тұрғыда таза өндіріс деп айтуға негіз бар. Өндіріс барысында бөлінетін буды да кәсіпорын пайдаға жаратады. Одан сағатына 18 мегаватт электр энергиясы өндіріліп, ауданға арзан бағада сатылады. Ең маңызды мына Кеден ауылына бірнеше жылдан бері жаңағы аяқ суды мәселе шешілмей жатқан еді. Сол аяқ су мәселесін шешіп беру үшін олардың қойылған насосына тегін электр энергия беріп отырмыз. Соның арқасында халық жылына 4 миллион 3,5 миллион теңге суға төлейтін ақшадан босатылып отыр. Бұл үлкен мәселе деп ойлаймын. Бүгінде зауытта 270 адам еңбек етеді. Оның басым көпшілігі жергілікті тұрғындар. Өндіріс барысымен толық танысып шыққан жапониялық компания өкілдері әріптестік байланысты одан әрі дамытуға ниетті екендіктерін білдірді. Күкірт қышқылы зауыты әлемдегі ең озық технологиямен жабдықталған. Соның арқасында толық қуатында жұмыс істеп тұр, әрі өнім сапасы да жоғары. Алдағы уақытта өндірісті одан әрі жетілдіруге бола технологиялық жүйені дамыту тетіктерін бірлесіп талқылауға әзірміз. Компания әлеуметтік міндеттемелермен қатар алдағы уақытта да экологияға пайдалы жобаларды жүзеге асыру жолындағы ізденістерді жалғастыра бермек. Бұл тұрғыда ғылымға негізделген бірқатар ұсыныстар әзірлену үстінде екен. Нұрлан Жақыпбек, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24, Қызылорда облысы. Атырауда қайырымдылық керуені республикалық байқауына өтініш қабылдау басталды. Құжат қабылдау шаралары 29 қарашаға дейін жалғасады. Қайырымдылық керуені 2-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Жоба ізгілікті насихаттап, азаматтық бастамаларды дамытуды көздейді. Жеңімпаздар жалпы 5 номинация бойынша таңдалады. Туған жерге белсенді және ақысыз көмек көрсеткен жомарт жандарды арнайы марапатқа ие болады. Байқау жеңімпаздары елордада 2020 жылдың ақпан айының соңында алғыс айту күні қарсаңында анықталады. Ұйымдастырушылар Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қоры, іскер әйелдер қауымдастығы мен хабар агенттігі. Атырау облысы белсенді облыстың біреуі. Былтыр мысалы 50 конкурсанттар болды. Соның ішінде бізге іріктеу өте сонда үлкен жұмысымыз болды. Бірақ қуантатын жағдай біздің елімізде, біздің Атырау облысында өте жанашыр, патриоттық сезімі жоғары, қайырымдылық акция өткізетін кісілер аз емес. Соның ішінде тағы бір ерекше айтатын аудандар өте жақсы белсенді қатысты. Президенттік жастар кадрлық резервіне ілігу үшін бәсеке күшті. Қазірдің өзінде бір орынға 15 үміткерден келеді. Барлығы 4540 адам өтініш білдірген. Ал президенттің жас мамандары пулында небәрі 300 орын бар. Құжат қабылдау қыркүйектің соңына дейін жалғасып, іріктеу жыл соңында қорытындыланады. Еске салсақ, кадрлық резерв мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен жасақталып жатыр. Үміткерге қойылар талап жоғары білімді, кем дегенде 5 жыл жұмыс тәжірибесі бар, 35 жасқа дейінгі азамат болуы тиіс. Олар біздің алдағы уақытта бүкіл осы мемлекетіміздің реформаларын алып кететін қазіргі әлемге, қазіргі біздің жастарымызға қойылып отырған талаптарға сай жастарымыз келіп, осы біздің мүмкіншілігімізді пайдаланып, үлкен мемлекетіміздің күшіне, локомотивіне айналады деп ойлаймыз. Тимур Құлыбаев Қазақстан ұлттық олимпиадалық комитетінің президенті болып қайта сайланды. Ұйымның бас ассамблеясында дауыс беруге қатысқан 34 федерацияның өкілдері бірауыздан Құлыбаевтың кандидатурасын қолдады. Енді ол 4 жыл бойы Қазақстандағы олимпиадалық спортқа жетекшілік етеді. Жиында Тимур Құлыбаев елімізде жаттықтырушылар мен мамандар дайындау ісі ақсап тұрған тілге тиек етіп, елордада спорт университетін ашу керек деді. Жоғары оқу орны олимпиадалық даярлау орталықтарының жанынан құрылуы мүмкін. Бұл жобаны мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске асыруға болады дейді Құлыбаев. Сонымен қатар болашақ бағдарламасы арқылы спорт мамандарын шетелге оқуға жіберу мәселесі де қаралып жатқанын атап өтті. Бір жарым жылға жуық уақыт ішінде қазақстандық спорттың дамуы жаңа бағытқа бет алды.
басты өзгеріс қазақстандық спортты қаржыландырудың жаңа жүйесі қалыптасты. 2018 жылда бастап елімізде жаңа заң күшіне енді. Олимпиадалық спорт федерацияларының рөлі арта түсті. Ұлттық олимпиадалық комитетке мемлекеттік тапсырманы орындау міндеті жүктелді. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.